Ал Шымкентте жаңа үлгіде жабдықталған кітапхана пайдалануға берілді. Қала күні қарсаңында ашылған ғимаратта кітап қоры 40 мың дананы құрайды. Мұнда кітаптар тізбегі электронды жүйеде де қарастырылған. Яғни мұнда бас сұққан оқырманға қажетті мағлұматтарды дер кезінде алуға мүмкіндік мол. Ал кішкентай оқырмандар ертегі аңызды былай қойғанда өздерінің сүйікті ақын жазушыларының туындыларымен сусындай алады. Өскелең ұрпақтың санасын жаңғыртуда кітаптың алар орны ерекше. Бұл кітапханан ашылғанына өте қуаныштымын. Себебі бұл жерде тек қана кітаппен қоса интернет арқылы іздене де аламыз. Маған көбінесе Мұхтар Шахановтың кітаптары ұнайды.